Шымкент қаласының прокуратура, полиция қызметкерлері және депутаттар қауіпсіз қала рейдіне шықты. Профилактикалық іс-шараның бірінші күнінде Әл-Фараби ауданында тұрмыстық зорлау-зомбылық пен тыныштықты бұзудың 9 фактісі анықталды. Ұсталғандардың 11-і қоғамдық орындарда ішімдік ішкен немесе мас күйінде болған. Күндігіне пәтерлерді жалға алушылар көршілеріне қолайсыздық туғызған. Ал жасөспірімдер түнде ата-анасыз қаланы аралап жүрген. Участковый полиция инспекторлерімен өзіне әкімшілік аумақтарында халықпен жиі кездесулер жүргізіп, олар ол кісілерге, яғни тұрғындарға қоғамда болып жатқан қылмыстардың алдын алу мақсатында интернет алаяқтық, ұрлық қылмыстарының болдырмау алдын алу жолдары Тұран ауданында тәртіп сақшылары жергілікті тұрғынды есірткімен ұстады. Ер адам қосымша тергеу үшін полиция басқармасына жеткізілді. Тәртіп сақшыларының назарына 30-дан астам мас азамат та түскен. Қоғамдық орында, ойын сауық орталықтарында, кафе ресторандарда, түнгі уақытта ойын сауық мекемелерінде кәмелетке толмаған балаларды анықтау. Сағат 11-ден кейін ата-анасыз жүрген жасөспірімдерді анықтау мақсатында жұмыс атқарамыз. Шымкенттегі қауіпсіз қала рейді қараша айының соңына дейін жалғасады. Шымкент полицейлері борышкер жүргізушілерді ұстады. Полицейлер қала жолдарында қарыздан жалтарып жүрген үш жүргізушіні тоқтатты. Осылайша Toyota Highlander көлігін тізгіндеген жүргізушінің атқарушылық өндірісте 8 миллион 700 мың теңге. Toyota Camry 40 көлігінің жүргізушісінің 8 миллион теңге қарызы болса, тағы бір көлігі өз қойының 5 миллион теңгеден астам өтелмеген қарызы болған. Борышкерлердің көліктері айып тұрағына жеткізілді. Олар қарыздарын төлегеннен кейін ғана көліктерін қайтарып алады. Елордалық полицейлер Түркістан облысында ұрлық жасаған күдіктіні ұстады. 26 жастағы жігіт көліктің 4 дөңгелегін ұрлаған болып шықты. Елордада түнде күдікті Chevrolet Cobalt көлігінің 160 мың теңге тұратын дөңгелектерін ұрлап кеткен. Өтеннің мүлкін көлігіне тиеп алған жігіт елордадан шығып кеткен. Бірнеше күннің ішінде астаналық жедел уәкілдер күдіктіні тұрғылықты жерінде ұстады. Шабуылшының ұрланған дөңгелектерді Қарағандыда кездейсоқ адамдарға сатып үлгерген анықталды. Ұсталған жігітке қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп, оның Елордада бұрын жасалған осыған ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоқ анықталуда. Түркістан облысының тұрғыны өз ісін мойындады. Түркістан облысының полицейлері айыппұлдары төленбеген көлік жүргізушілерін анықтады. Осылайша Түркістан облысының жедел басқару орталығынан қорғау қауіпті жүргізуші бағдарламасы арқылы полицейлерге 1 миллион теңгеден астам қарызы бар Лада 2114 көлігі туралы дабыл келіп түскен. Көлік Сарыағаш ауданындағы Сарыағаш Жетісай Жібек жолы тас жолында тоқтатылды. Тәртіп сақшылары көлікті айып тұрағына қойып жүргізушіге түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шымкентте жасөспірім жедел алдын алу шарасы өтуде. Шерада ұсақ құқық бұзушылықтар мен тәртіпсіздіктерді кәмелетке толмағандарға алкоголь мен темекі өнімдерін сату фактілерін, кәмелетке толмағандардың түнгі уақытта заңды өкілдерінсіз ойын сауық мекемелерінде және үйден тыс жерде болу фактілерін анықтауға және жолын кесуге ерекше назар аударылады. Шараның мақсаты қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, қылмыстың алдын алу, болдын алу мақсатында. Оның ішінде яғни білім басқармаларының оқушыларының арасында қылмыстың алдын алу бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Яғни түнгі сағат 22:00-ден таңғы 6:00-ге дейін полиция мекемеде жасөспірімнің болуын анықтау және де 23:00-ден таңғы 6:00-ге дейін көшеде қоғамдық орында ата-анасыз тұрғын үйдің тыс жерде жүрген жасөспірімді анықтап ата-аналарына заңды шара көріп хаттамасын толтырамыз. Шымкент тұрғындары габариттері мен салмақ параметрлерін бұзып көліктерді кедергісіз өткізген үшін кәсіпкерлерден жүйелі түрде ақша бопсалады деген күдікке ілінді. Ұлттық қауіпсіздік комитеті бас прокуратурамен бірлесіп қалаларда көлік министрлігінің көлікті бақылау инспекциясы қызметкерлеріне қатысты жедел тергеу шараларын жүргізді. Түркістан қаласында құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Операция барысында полицейлер 2500-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылықты анықтады. Оның ішінде түнгі уақытта заңды өкілдерінің еруінсіз үйден тыс жерде болған 138 жасөспірімнің ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар кешкі сағат 22:00-ден кейін кәмелетке толмағандардың ойын сауық мекемелерінде болуына жол берген 5 мекеменің иелеріне қатысты әкімшілік хаттамалар толтырылды.